Пандемияға байланысты көпсеген дүкендер үшін онлайн сату, сауда көлемімен жұмыс орнын сақтап қалудың жалғыз жолы. Қазіргі қиын кезеңде елдегі ең инновациялық компания шағын және орта бизнеске қалай көмектесуде. Жарас Ниязбектің репортажында. Биыл қазақстандықтар Каспи Кизет ірі электронды коммерция платформасы арқылы 69 миллиард теңгеге онлайн зат сатып алған. Тапсырыс саны екі есеге артқан, 54 қаланың тұрғындары 900 мыңнан артық тапсырыс берген. Технологии Каспи Кизет и наша платформа электронной коммерции. Каспи Кизет технологияларымен біздің электрондық сауда платформамыз қазақстандық компаниялармен шағын және орта бизнеске дамуға, жұмыс орындарын сақтап қалуға мүмкіндік береді. Біз президент жанындағы төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның қолдауымен және әкімдіктердің жедел штабтарымен, серіктестермен және курьерлік қызметтермен бірлесіп жеткізуді ұйымдастыруға және қазақстандықтарға үйден шықпай қауіпсіз онлайн зат сатып алуға мүмкіндік беру үшін бар күш жігерімізді салдық. Каспи Кизет серіктестерінің көпшілігі шағын және орта бизнес компаниялары. Каспи Кизет қазақстандық өндірушілермен және әлемдік брендтермен де жұмыс жасайды. Каспи Кизет карантин кезінде шағын және орта бизнеске үлкен көмегін тигізді. Онлайн тапсырыс беру оңай әрі жылдам. Каспи Кизет біздің тұтынушыларымызға карантин кезінде тегін жеткізіп берді. Біз онлайн сату арқылы сату көлемін және қызметкерлер санын төмендетпедік. Сондықтан осы үшін Каспи Кизетке алғысымызды білдіреміз. Онлайн продажи это. Онлайн дегеніміз болашақ. Қазір барлығы онлайн алаңдарды пайдаланады. Офлайн дүкендерге қарағанда мүмкіндіктері шексіз. Каспи бұл жағынан сатып алушылар арасында толық 100% сенімге ие болды. Бізге Каспи Кизеттегі онлайн сату осы кезеңнен өтуге көмектесті. Сәл жеңілдеу болды, минусқа кетпедік. Қызметкерлерімізді қысқартпай жалақысын сақтап қалдық. Бұл бізге бизнес сақтап жұмысты жалғастыруға жақсы мүмкіндік берді. Каспи Кизет бүкіл ел аумағында 54 қалада есікке дейін жеткізуді жетекші курьерлік қызметтермен бірге ұйымдастырды. Во время карантина были, конечно же, сложности. Карантин кезінде әрине қиыншылықтар болды. Алайда біз бұл мәселелерді жедел шешіп отырдық. Сәуір айында біз Каспи Кизет арқылы бүкіл Қазақстанға, Алматыдан бастап, ең шалғай өңірлерге дейінгі аралықта 39 мың тапсырыс жеткіздік. Каспи Қазақстандағы интернет сауданы ең жоғары деңгейге көтерді. Біз Каспийдің дамуымен қатар серіктестерінде дамуын көріп отырмыз. Бұл Қазақстандағы шағын және орта бизнес үшін өте маңызды. Қазіргі жағдай электронды сауданың дамуын жылдамдатты. Тұтынушыларда затты жеткізу қызметімен бірге оны тиімді әрі қауіпсіз сатып алу мүмкіндігі көбейді. Бұл шағын және орта бизнес үшін өсудің жаңа мүмкіндігі. Электронды коммерция экономиканың өсуімен бизнестің дамуына тың серпін беріп, жаңа жұмыс орындарын ашуға ынталандырады. Жарас Ниязбек, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.